Жұлдыз Әбдікәрімова өзінің кіші ұлы Хан демалыста жүргенде Жұлдызға қатты айтып тастағаны туралы өзінің Instagram желісінде бөлісті. Ханның бойынан кішкентай кезінен байқағаным, аз сөйлейді, бірақ бір айтса саз сөйлейді. Ер жігітке жарасымды қасиет қой деп іштей сүйсінем. Өткен жолы да демалыста жүргенде купальниктерімді елде ұмытып кетіппін. Түсірілімдерді аяқтап соңғы күні сатып алған едік. Бірақ теңіз суы салқында оның үстіне жаңбыр себелеп тұрған. Жағадан не түсерін, не түспесін білмей тұрған анасын Хан 2 рет шақырды. Болмаған соң 3-ші рет біз саған купальникті босқа сатып алдық па деді. Осы сөздерінен кейін үндемей барып салқын деп тұрған теңізге күмп ете қалдым, деді Жұлдыз өзінің Instagram парақшасында. Ал сіз жаз басталғалы теңізге шомылып көрдіңіз бе? Бәрімізге де теңізге шомылу жұғысты болсын. Егер видео ұнаса, лайк басып, видео астына өзіңіздің пікіріңізді жазуды ұмытпаңыз. Видеоны ұсынған Ice KZ каналы.